Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар жамағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін 13 қараша 2019 жыл. Біз сұхбатымызды бастайық деп отырмыз. Енді деген біз Алматы облысына барып келдік, Алматыға барып келдік. Керуенмен шығып осы туралы керуенді нәтижесін айтып кетейік. Ал сөз сізге, өзіңізде. Иә. Енді бұл жалпы кешегі біз енді бір жаңалық ашқандай болдық. Ол жаңалық да ешқандай бір таңғалатын да бір жағдай емес. Ол бастан сол Алматыдан бастап нұрдың есігі ашылған. Сол Алматыдан бастап мына жүрек ашу басталған. Қазақ халқына кенеттен сондай нұрға біз кенелдік. Әйтпесе біз ең бір төменге түсіп құрдымға кететін, мынау Қырғыздан да жаман болатын едік та біз енді сол. Қырғыздан бұрын мына бастап осындай белгілер басталды ғой, 90-да қараптан қарап көтеріліп. Соны енді соны алды да желісілдіған тәуелсіздік күні деп алдық. Оның бәрі жындылық. Оның бәрі мен төбелесіп те ешқандай да ол қоғамда билікті өзгермейді, керісінше біз қаралықтарды көбейте береміз. Осындай біздің қазақ халқының өзінше бөлек мемлекет болып құрылуына байланысты Алла тағаланың үкімі түсіп нұр ашылды. Ол енді не нәрседе әуелі оңнан солға қарай басталады да. Құранды оңнан солға қарай біз енді араб тілінде, яғни араб тілінен арқылы қуат аламыз. Оңнан солға қарай біз Құранды оқимыз. Ол намазда Құранды аяттарды оқығанда мейлі қай жерде болсын, біз оңнан солға қарай оқыламыз. Солдан оңға қарай оқи алмаймыз. Оңнан солға қарай, өйткені арабтың үні мен арабтың сөзі ғой. Осылай оқыған. Бірақ біз сөйлегенде біз басқа, сол Құранның кітабы ол оңнан солға қарай ашылмайды. Құранның кітабы солдан оңға қарай ашылады. Осы екі кезең, яғни оңнан солға қарай Құранның қуаты артып, қазақ деген нұрын шашты, ауылдың арамызға елші қылып жүрек ашу мөр басталды. Осындай жағдайда қазақ халқы көп бір дәрежеге жетті. Бірақ біз оны не дедік, мынау кейіннен бұның бәрін жүрек ашу, осы аққулардың кереметі, ол ана батаны өзі шығарады дегенде, сондай біз оны әйелдерді кәдімгі арабтар сияқты біз әйелдерге табынып кеттік та. Кезінде әйелдер алып арабтың алдарына қойып сөйтіп құлшылжасаң ғой, сондай біз сол әйелдерге табынып кеттік. Еркектердің сол нұр арқылы енді әйелдер қуаттанды да, еркектердің мына сұсын, еркектердің мына қайратын бәрін өзіне қарай тартып алды. Осылай әйтеуір мына тіптен әйелдер қамшылайтын тұғын еркектерді. Сол кезде айттық біз, қамшылайтындар ма? Иә, сол еркектің сұсын алу ғой. Еркектің қуаттарын осылай жинап алды да, ақырында сол нұрлар, нұр көздеріне әулие әмбиелердің бастары жабылды. Жабылғанда енді оны біз енді қазір айтамыз ғой, барып жатыр жұрт хикметіне жетіп жатыр, әйтеуір жазылып жатыр. Жоқ, ол ана дәрежесі, яғни қазақ халқы рухани тұрғыда төменге түсті. Сол кезде бір көтерілді де, сонан кейін басылдық. Төменге түскеннен кейін мына Құдайдан сұранысқа қарай ұсыныс болады. Біздің мысалы төмен жалаңаш барып қазір мына христиандар да бар, зираттарға барады, олар жалаңбас барады, басына барып арақ ішеді, нетеді да, бірақ сонда да олар жаман болып жоқ та. Иә, өзінің әйтеуір бір дүниелік бірдемесі орындалады. Сондай дәрежеге бізде ниеті қабыл болады. Құлы, өйткені оның мейлі арақ ішсін, басқа қылсын, ол енді Құдай бар деп тұр ғой. Сол арқылы Құдайға жалғанады деп тұр ғой. Сондықтан Алла тағала осылай қылып қойғанда, мейлі қандай ана Будда діні болсын, мейлі қандай болсын, әйтеуір жаратушының бар екенін мойындаса, Алла тағала соның өзінің сол жеткен дәрежесіне қарай Алла тағала соның несібесін беріп отырады. Біз сондай дәрежеде, бірақ біздің негізгі қазақтың тарихында жазылған тағдырымыз мүлде бөлек. Біз арабқа да, біз қырғызға да, тіптен мынау өзбекке де ұқсамаймыз. Бізге берілген жол жоба бар. Ол жол жоба біздің мына бабаларымыз кезінде өте сондай тазалықпен, тақуалықпен сол деңгейге көтерілу керек. Сол деңгейге көтеріліп, біз сол деңгейде көтеріліп барып, дәл сондай болып өмір сүру емес, біз осы заманға қарай сол бейімделуіміз керек та. Міне, заманға қарай бейімделуіміз керек. Ол кезде біз ат мінсек, қазір көлік мінеміз. Әр нәрсенің мына тілін табу дейді. Қазір осы жағдайында Алла сендермен сөйлеспейді деген мына мазхабтың бір зұлымдығы ғой. Не нәрсенің де тілі бар, ол Алланың үні салып қойған. Сен астындағы көлігіңнің тілін білмесең, ол бір жерге тастап кетеді сені. Сен тілін білесің, көлің қай жерді сыртылдап айтып келе жатыр деп. Сол сияқты қандай нәрсенің тілін тапқан, мына ғылым дегеннің өзі сол, мысалы қарасаң, атомның тілін тапсаң, сен атомды басқара аласың да. Мінекей тілін табу керек. Сол ол деген тіл деген не ол? Ол ана бір сөз емес, ол үн. Алланың тілі үнсіз тіл дейді. Ол үнсіз тілден соны табу керек. Кез келген мысалы жан жануарды, мысалы қой бағудың ішінде сен қойдың тілін білуің керек. Бәрін білуің керек. Гүл өсіру үшін де сен гүлдің тілін білуің керек. Соны тілдесе білуің керек.
Ал ол кіммен тілдесін? Ол сен Алланың соны өсіріп қойған құдіреті мінекей, ол сол үні болады мінекей. Сол үндердің бәрі жинақталып келеді де, Құранға жинап салып қойғанда. Енді Құран жетінен тұратын болса, онда біз енді бізде әлемде төрт ақ дін бар деген ақымақтықта. Қазір ең негізі, негізі жеті дін, бәрі жетімен қалады. Сол сияқты есептік амал біз төртеумен ғана шегеріп қоямыз. Негізі есептік амалдың өзі жеті есептік амал бар шығаратын. Біз оған жеткен жоқпыз. Осындай жағдайда енді қазір біз енді солдан қарай кітап оқып арқылы бұрынғы деңгейге көтерілу керек болды. Міне сынақ. Менің де Астанаға келуім. Осындай сынақ сенімен кездестіру. Осы жерде мына Ерланның оласы айтып сайтты меңгеру. Осы жердегі айтып аққулар бар, басқалар бар, солардың бәрін қайттан үнге жалғаудың бәрі біз сол деңгейді қайттан енді біз еңбегімізбен тақуалықпен сол деңгейді табуымыз керек болды да. Міне сол деңгей болғанда біз енді қазір тақып алып келеміз, бірақ ондай қуаттық дәрежеге жеткен жоқпыз. Сонда да болса халықпен салыстырмалы түрде халыққа сол жерден нұр ашылуына, өздерінің биікке көтерілуіне, біздің деңгейімізге дейін сондай нұр көтерілуіне біз ықпал етеді екенбіз да. Яғни біз өзін сұрап алдық па, сондай нұр берілді ма, енді ол сол нұр жерден шығып тұрады. Осындай жағдайда ақылдың да дәрежесі Алланың алдында көтерілу керек болды. Яғни ол енді қаншама шәкірттер шығарды, неғылды Құдайдың алдына ұсынған кезде шәкірттерінің бәрі жан жақты әшейін төк мына араменен алысып жүрсе, ол ақылды қалай Алланың алдында қабылданады? Әулиелер ұсынады ғой мінекей. Сондай жағдайда мінекей шәкірттер міне деген сияқты біз ұсынамыз. Яғни біз уәжіппіз. Тірі адамдардың арасында сондай жағдайда ақылының атына осы құрбандық шалып, осы бұлақ көздерін, тоғыз жердің бұлақ көзі ашылды деді. Бірақ енді оның бәрін біз тек қана осы кішкентай тап ашу мүмкін емес, біз тек үлгісін ғана көрсетушіміз да. Енді осымен көп адамдарға мына ақылдан аян түсе бастады. Бүкіл аққулардың бәріне үкім түсті, енді аққу сұңқарларға жетілене бастайды. Бірақ оның өзінде де мысалы саған белгілі түрі Алладан сен осы тілегін қабылда түсті, ол не болады? Аян сұра алады да. Енді сол ата бабаң бір аруағыңа жалғанда саған мына аян түседі, аян кітапқа жалған дейді. Ол неше бол? Ол төртеуі бола ма, бесеуі бола ма? Ол сондай бір аян жүйесі. Яғни сол аянды сен негізі жетеуден тұрады да, сол аянды сен алып орындамай сен әрқалай өспейсің, тоқтап қалады. Сондықтан қазір аққу болсын, мейлі болсын, ел билеушілердің бәріне осындай енді осы нұр арқылы аяндар көрсетіле бастайды. Назарбаевтан бастап мінекей аяндар көрсетеді. Бірақ оны ол жаңағы түстеген түлкінің түкіріп тастап қойшы деп, я болмаса соны кейін орындарым деп ұмыттырып жіберсе шайтан ұмыттырады ғой енді. Кейін дүниемен араласып кетеді, онда сол аян тоқтайды, сен сол деңгейде қаласың мінекей. Осындай мінекей сынақ әркімді сонда Алланың бір әділдігі. Деген аянды алып оны орындау үшін адам өзі лайық болсын. Олсын не керек енді? Бірінші әуелі тақуалық керек. Сен жалаңбас жүретін болсаң, сен қалай болса жүретін болсаң, қалай болса сөйлейтін болсаң, сосын тағы Алланың елші айтқан ғой, кім екі тілде сөйлейтін болса, онда тозаққа дайындала берсін, тозақта оған екі тіл дайын, яғни жылан болады деген сөз. Оттан екі тіл дайын тұрады деген. Міне. Оттан екі тіл дайын тұрады. Алланың елші пайғамбардың хадисінде осындай деген. Кімде кім екі тілде сөйлейтін болса, біз қазір мысалы екі тілде қатар сөйлейтін мына масқапшылар, олар ана аятты арабша оқып алады да мынандай дейді, ықтибат кәпірат бүкіл арабтың сөздерін әкеліп келіп тықпалап жатыр. Мына тарихатшылар екі тілде сөйлейді, ихсан инсан деп. Қазір қазақтың тілі жетеді ғой оған, тіптен болмағанда ең жақын орыстың тілін пайдалануға болады, бейімдеп алуға болады. Орыс бізге тез бейімделеді, өйткені біз тегіміз бір ғой. Осындай екі тілде сөйлеу міне қазір біздің барлық мына аққуларымыз, сұңқарларымыз бәрімізде бар да. Остановка уже, я говорю деп кәдімгі арасынан қосып отырады да. Осының бәріне дозақтың, осы мінекей көрінді, біз дозақтық белгілерін арылуымыз керек. Әлі толық біз дозақтық белгіден арылмағаннан арылмасақ, біз ана жоғары әулиелердің деңгейіне көтеріле алмаймыз. Бір тіл міне мәселе. Сонда Алла тағала сендерге екі ерін жараттым, екі көз жараттым деген. Бір тіл жараттым, сонда да түсінбейсіңдер ма? Бір тілді жараттым. Яғни біз қазақ тілін таза сөйлемей, біз әулиелік деңгейге мынау бұрынғы неге жалғанмаймыз.
Міне осымен қазір енді біздің ол неге айтып отырмын? Біздің арамызда осыны әйтеуір қайта-қайта ескертіп отырмыз, соның бәрін түзеп отырмыз, сөйтіп әйтеуір мүмкіндігінше тырыстық, сол тырысқанымыз Алла Тағаланың алдына ұсынды, қабыл қылды. Осында енді біз нұрға шомылып қайттық. Нұрға шомылды енді қазір осындай оны ана бейнежазбада да көрінді. Осы туралы аға бір нақтырақ айтып кетсек, өткен деген мен өзім камерамен түсірсем, менікі япондық камера емес. Сіз айттыңыз маған, япондық камера алу керек деген сондай бір үкім түсті ма, сізге бір белгі берілді? Ол енді осындай жағдай болып, мына ағылдың кезінде нұрдың қуатты болғаны соншалық, мен кішкентай ғана бір мына батарейкадегі тоқпен жұмыс істейтін бір қолыма камера түсті бір енді. Сөйтті сол камерамен мен бірінші бейнеуге барған кезде, бейнеудегі ақ мешіт бар, Бекет атаның, соған түсіріп тұрсам, мен анау тұрған бүкіл бейіттердің арасында жүгіріп жүрді, қызыл жасылды. Мен өзім таң қалып қалдым. Сосын түсіріп қойып, камераға түсіріп, қайтадан көрсем, иә, сол қалыпты. Сосын бұл керемет қойды, барлығы соны түсіре бастадым сөйтіп. Сөйтіп түсіріп, ол енді қазір тоқты қайта-қайта ауыстыру керек, бірден отырып қалады. Сөйтіп келгенде сондай небір кереметті құл болды дейсің, Қызылордаға келдім, барлығы енді әуел сондай басты әуелдерде, кәдімгі шам жанып тұрады да, кәдімгі шен келдің басың бәрі, кәдімгі жаңа жыл сияқты, кәдімгі және жылт-жылт деп жүгіріп тұрады. Оны шен ешқандай гирлянды сияқты, соған таңып сөйтіп келіп, ана Айшаның басына алған кезде, жаңа Шынжырхан деген жігіт деді, солай айтады, ағаға мына қарашы дейді, қарасам дәу қызыл анау суға лақтырады ғой, суған былай спасательный крюкте мына орыстарға, сондай суға лақтырған құтқарушы сондай, сол сияқты қызыл дәу тұрып түсір деймін, басып қалып еді, анау отырып қалды. Сөйтіп енді сонан іздендім мен енді. Бұл не екен деп, бұл кезде енді оны бірақ сұраныс, бұл кезде оны көрсеткенмен ешкім оған елемейтін еді. Сен аспаннан бір кәдімгі жарылып көрсетіп отырсаң, халықтың сол кездегі мәңгүттігі, онда шаруасы жоқ, бұл деген серік қосу дейді де қорқып кетеді. Сонымен кетті, кейіннен осы Астанаға келген кезде мен осы ойыма келді де, тағы да сондай не алдым бір. Сондай бір камера алып, мына неге Сатубас қажы мешітіне бардым, неге бардым, бірақ ондай шықпайды да. Бір күні қарасам, ішінде шөп тұр ананың. Енді қаншадан инженермін ғой, мен ана ашып көрейін десем, ол ашылмайтын дүние екенде бір арнаулы бір не керек оған, желімдеп тастаған. Бірақ ортасында шөп тұр. Көріп тұрмын, шөп тұр оны. Сілкілесең қозғалады ортасында, ол қалай түсіп кетті, кім салып қойды деген сияқты. Менде бір не болды да, сөйтіп сұрадым ғой ана, бұл ненің хикметі, бұны қалай түсінеміз дегендей. Сөйтіп маған жапондық көз күлдіріп алды деді маған, ауыстыр деді. Оны түсіндім. Ол объективке байланысты. Иә, сол ғана көзгілдірікке байланысты деп көрсеттің ғой оны. Сөйтіп енді оның бәрі енді қаражат болмады, кетті. Енді кеше осы мына нұр ашылады деген кезде мен енді маған намазда хабар келді да, енді соны түсір дегендей. Сосын сонан кейін барып іздене бастадым ғой. Сосын іздене бастадым, енді ойланып тағын қандай бір сұраттым оны тікелей. Маған қандай камера алу керек дегенде сонда жапондық деп түсті. Жапондық тағы да, жапондық дейді, енді өзі сұрап тұрғаннан білмейді да, маған Хитачи не деп аттарын айтып тұр да. Ол не сонда камера бола ма дейді менен. Әрине, иә, болады дедім ғой, енді әруақ салып тұр ғой. Сосын дереу мен сол жаңағы іздес білмейді. Білмейді енді, соны Америкаға ол жоқ екен, ешқандан Украинада бар екен, Америкаға сөйтіп әйтеуір сөйтіп жүрген кезде енді анау мен өзім көрдім ғой, тағы біреу камера алдырып еді, ол бандай бұзылып қалды, жарамай қалды. Енді сөйтіп жүргенде ана біздегі анау фотоаппарат бар ғой қолында. Жапондық, иә, жапондықтан шыққан екен ғой. Мельница. Иә, сонымен алып енді іздеп көрейін дедім ба, тәуекел деп. Іздеп көрсем, ана ұстап тұр мінекей. Сол видеоны құрметті көрермен қосып қояйық. Кішкентай ғана фотоаппаратпен түсірген жапондық фотоаппарат. Менің видеом, менің камерам ондай алмады. Бірақ жаңағы жапондық кішкентай ғана камера, мельница деген, сонымен түсіргенде қандай жаңа сәуле үстінен түсіп тұрғанын көресің. Енді бір осыны әдет қылам. Енді бір қыз сол нұрды бас, енді оны тағы да тәжірибе жасап көреміз, құдай қаласа. Мен сол нұр мына жерде тұр деп, сол жерде ана фотоаппаратпен түсіргендер, телефонменен бәрі алып жатыр да, біреуіне басқаша шығып жатыр, біреуіне әртүрлі бір жағдаймен шығып жатыр да, ол да енді өріске байланысты болып тұр ғой, ана өріс арқылы қарайды ғой. Сөйтіп жүріп енді көрдім жаңағы қазір. Жаңа нұр еріп жүрді ғой. Еріп жүрді, сосын өйткені оның алдында түсінген, сендерге алланың жібі жалғандық деген. Алланың жібі деген не, мына кезінде Әбубәкір сахаба ма біреу көрген екен, аян көрген. Алланың елшісіне келіп, мен бүгін аян көрдім депті. Аспаннан бір жіп түсті, соған сіз шықтыңыз депті өрмелеп. Сонан кейін сіздің артыңыздан тағы біреу шықты депті. Сөйтті ол жіп үзілді деп. Үзілді біраз уақыттан кейін қайттан жалғанды, тағы да бір енді үш адам ба төрт адам шықты деген да.
сосын енді сүгізде тұрып Ғұмар сахаба тұрып айтты, Расулла, мен бұны мен жорып көрсем қалай болады деді. Жору депті. Сонда айтып, сіз мінекей көп күні Алланың жұбы, көп күнін сіз жалғанады екенсіз. Одан кейін тағы артыңыздан біреу жалғанады екен біздің арамыздан. Сөйтіп барып ол үзіледі екен ол жалған. Сонда екі Алланың келіп пайғамбардың кезінде екі адам жалғанды деп тұр ғой. Екі адам сол жалғанады екен, кейіннен барып төрт адам жалғанады екен деп те, сонда жағдай болады екен деп. Сон қалай жорын дұрыс па деп те, жартылай деп те, әлі толық шеше алмадым деген ғой. Міне осындай жұмбақ болып қалған Алланың елшінен қалған хадис бар. Ол деген не? Ол Алланың жұбы сол миғражға жалғану, бірінші Мұхаммед пайғамбарымыз миғражға жалғанды. Ең алғаш, ең енді Алла елшілік тұрғысында жалғанды. Сонан кейін сол ол Алланың жұбы елшілік қой. Елшілік Алланың жұбы түседі деген сөз. Ол пайғамбарлық емес, бұл елшілік. Сондықтан оның артынан тағы елшілікті соны жалғастыратын болады деген. Ол кім? Ол Иесауи бабамыз ғой. Артынан біреу жалғанды деген. Сіз тіргезде біреу Укашата сахаба жалған болу керек. Өйткені алып келді ғой ол Укашат Құранды. Укашатаға сахаба елшілікті алып келді, жалғастырды қазақ еліне келіп. Сонан кейін ол үзілді, біраз уақыттан кейін тағы шықты деген. Екі адам бе оны хадисті қарау керек. Сонда ол Иесауи бабамыз жалған, солай. Осыдан кейін қазақ сахабалар. Сахабалар дәреже содан елшілікке жалғану Алланың жұбы түседі, мен міндетті түрде жердің бетіне Алланың хабарын жеткізуші болады. Яғни жаңадан хабарлар келіп отырады, толықтырып отырады деген сөз де мына елшілік істі. Ол дін толықтырылмайды, елшілік істі ол діннің ішінде кітабы толықтырылып отырады, қайттан оқылып отырады, қателіктер түзетіліп отырады. Осындай жағдайда сол жіп енді қайттан қазақ еліне түсті. Бұрын соған қазақ елінен сол жіпке жалған 70 әулие бар. Мінекей біздің құндылығымыз да сонда. Сол 70 әулиенің 10-ы ашықтан ашық артында өсиет қалдырып кеткен. Соның бір Шәкәрім атамыз. Бүгін менің қадыр түнім деп, яғни ол қадыр түні, қадырмен байланысты. Сол қадыр Құран ғой, Алланың жұбы Құран, ол төртке бөлінеді екен де, жер тарапты аралап кетеді екен. Кеше біз көріп отқан жібіміз сол төртке бөлінеді, таң қалатын, сол бізге еріп жүрді. Енді осыны тексердім мен, мына жерде де ордада да бар екен ол, оның бәрін кейін бірте-бірте шығара береміз. Яғни болашақта жапондық камера алу керек. Иә, камера алып, енді осын тексеру керек. Ол кіммен байланысты? Иә, қалай кім түседі? Бұның бәрі бір. Енді қазіргі жағдайда біздің мынадай дәрежеміз әлі сол ағылдың кезінде түскен нұрғасы әлі сәйкескен жоқ. Бірақ ол сәйкескен ол қандай? Ол Алланың берген сыйетті. Міне, қазақ халқын солай жоғары көтерді. Көтерілді, соған біз енді қасиеттер соң көтерілді. Әсіресе әйелдер арқылы сондай биікке көтерілді. Тез көтерілді. Өйткені ол енді жермен байланысты ғой. Әйел халқы діл қуаты әйелдерде. Сол тез көтерілді. Бірақ біздің мына ұрықтық, еркектік қуаттары жетілмей қалды. Оны сол діл тұрғысында мына көтерілген қасиеттер көтерілгендер, соның бәрін сол сестерін жинап алды еркектердің. Соның бірі менің бәйімшем мінекей осындай жағдай болды. Ақырында өзіме қарсы шықты. Ана айтқан мен түсінбеді. Сонымен сол дәрежеде мен неге оны айтып жүрмін? Сіз білесіз ғой ондай жағдай. Ол қайта менікі деген ең жеңін Алла Тағала құтқарған қазір 10 мыңдаған еркектер осындай жағдайда жүр мінекей. Көтерілейін десе мінекей. Әйелі мына қазір ата жолы деп айтатын болсаң, кез келген мықты деген еркекті немен жүресің деген, әйелім бата алып береді дейді, бата алмай жүрмін. Міне сол қақпанда тұр. Батаға қарсы шыққан міне мен, өйткені Алла Тағала мен өзім бата алып жүрмін. Уақи алып жүрмін деген. Соны уақиға жалғандырмайды. Осындай не бол тұрған құпия бұны тәрбиелеу қазір кез келген әйел, мейлі қазір мына тарихатшылар оңай әйелдерді қоспайды. Бірақ олар діл өспейді. Әйелдің қасиеті өспейді, діл өспейді. Енді әйел затына мына діл өсіру үшін ол міндетті ілім болу керек. Ілім, яғни Құран. Кезінде біздің аналарымыз мына есту арқылы ілімді болған. Оныншы Құраннан ілімменен жалғану керек. Ілімен жалғанды ма әйелдің қасиеті өседі. Бірақ ол кезде мына білім тоқтайды да, әйелдер сол қасиеттің соңына түседі. Мына кәдімгі білімділерге шабуыл жасайды. Мен атам өйтіп айтып тұрып, мен бүйтіп айтып тұрып. Екінші білімді әйелдер бар. Мынау кім сияқты? Дариға сияқты. Білімді әйелдер бар, ол да қасиет. Бұл да ол білімнің соңына түседі да, олар перге айналады мінекей. Таза екіндік перліктің екі түрі бар. Екеуі де пері. Анау қасиетпен ана ілім арқылы перлік болады, мынау білім арқылы перлік болады. Міне ол біреу жаңа осындай, біреуі мына ілім арқылы перлік, ол енді
Онда тазалық бар, аққулар күн тазалық бар, оның зияны былайынша айтқанда еркектерге аз зияны. Бұндан ал өйткені ол таза, иә, орамал тартады, осындай нетті. Сосын бірақ белгілі өзінің сол ілімнің дәрежесінде ол байланып қалады, сонан асырмайды. Мысалы, масхабқа байланып қалған әйелдер бар. Намаз оқиды, таңғы жетті, бірақ олар шошып кетеді, бір немесе болмайды, әруақ деген серік қосып. Міне осы сол әйелдер сөйтіп жалған атта еркектерге азық арқылы, төсек арқылы береді, еркектердің бәрі мәңгүттенеді. Еркектердің мәңгүттені сол.